Биыл ксроның ыдырауын жеделдеткен Алматыдағы желтоқсан көтерілісіне тура 36 жыл. Сол бір ызғарлы желтоқсанда азаттық таңсаған жастар қазақ намысын қорғады. Қаншама жас мерт болып, қаншама өрен жазықсыз сотталды. Солардың бірі Ермұхамбет Қуандық Ордабасы ауданында жастармен жүздесті. Ызғарлы жылдар жайынан сыр шертетін кітабын таныстырды. 1986 жылдың 16 желтоқсанында Брежнев алаңында қазіргі республика жиналған мыңдаған жас Дінмұхамед Қонаевтың қызметтен кетуіне наразылықтарын білдіріп, Қазақстан Коммунистік Орталық комитетінің бірінші хатшысы болған Колбиннің орнына қазақ азаматын тағайындау талап еткен болатын. Жиналған топтың оңайлықпен тарқамайтынын білген кеңес билігі жастарды алаңнан күштеп қуды. Бұл оқиғаның басы бейбіт шерумен басталған, дейді желтоқсаншы. Мәселе тіл болатын, біз сол кезде тіл мәселесін көтерген болатынбыз. Себебі алматылықтардың барлығы біледі, өзіміздің ана тілімізде білім алу өте қиын болатын. Қазақ группалары екеу болады. Мен өзім Моз группасында оқыдым, осында қазақ мектебін бітірсем де. Димаш Ахметович Қонаевтың үкіметтен кететінін біліп жүрдік. Ол кезде жаңарту, жаңа қайтадан қайта құру, Аква Гласенс деген болыпты. Димаш Ахметовичтің уже пенсияға келген жасы болатын. Бірақ біз орыс шетелді басқа елден орыс келеді деп ойлаған жоқпыз. Алаңда болған жастар әртүрлі ұсыныс берді сол күні. 16-сы күні біз үйден кетіп, осыдан соң жатақханаға келдім. Студенттерді жинадық, жиналыс өткіздік. Желтоқсан оқиғасында қаншама адамның қаза тапқан әлі күнге дейін нақты емес. Ресми деректерге қайтыс болған 4 адамның ғана аты айтылса, бейресми дерек көздер марқұм болғандардың санын бұдан әлдеқайда көп екенін мәлімдеп келеді. Сондай-ақ осы көтеріліске қатысқан 99 жас азамат сотталып, 264 студент оқудан шығарылған. Кейіпкеріміз де 5 жылға бас бостандығынан айырылған. Темірторда 2 жылға жуық уақыт болып, мерзімі қысқартылып босаған. Абақтыдағы ауыр күндер жайында 1 жыл 11 ай 3 күн атты кітап жазған. Бұл жерде менің өмірім, қай семейден шыққаным және менің бүгінгі күндегі семьям қалай өмір сүрген. Бұл жерде тек қана абақты емес, абақтыда сіздің менің ішкі дүнием, мен қалай былай айтайын, қазір жастарға айтсақ не қылуы мүмкін? Бізде 88 баланың сотталғанының ішінен ата аналары 38 жылда бас тартқан жігіттер болды. Кәдімгі бас тартқан біздің баламыз емес, артынан іздеп келмеген. Жұбайлары арыз беріп ажырасып жатты. Сонымен қатар мен сіздерге айтайын, Жамбыл Тайжумаев Қайрат Рысқұлбекпен бірге 20 жылға сотталған жігіттің артынан қазақтың қызы құшбұрынға барып ЗАГСқа регистрация жатыр. 20 жыл алған балаға артынан қызы деп барды. Осы туралы мен талай жазушыларға айтамын, жазыңдаршы, спектакль ойыңдаршы деп. Ондай жағдай біздің ішімізде ажырасып әке шешелері отказ беріп жатқандардың ішінен біздің 4 қызымыз сотталған баланың артынан барып сол жақта ЗАГСқа тұрған. Жалпы Алматыдағы желтоқсан көтерілісін посткеңестік елдердің сарапшылары ксроны құлатуға бірден бір түрткі болған оқиға екенін айтады. Өзге елдер мойындағанымен Қазақстан билігі аталған оқиғаға әлі күнге нақты бағасын берген емес. Тәуелсіздік алғалы бері осынау көтеріліс жай ғана желтоқсан оқиғасы деген ресми атауға ие. Ұлт азаттығын айтпай ақ қойғанда тіпті көтеріліс деген баға да берілген жоқ. Ордабасы ауданынан Кенжехан Дүйсенбі, Әли Мәлік, Еркебұлан Тағайбек, жаңалықтар. Шымкентте 16 желтоқсан тәуелсіздік күні қарсаңында мұздағы жауқазын жыр кеші өтті. Жиында Түркістан облысының аудан қалалары мен Шымкенттен келген 30-ға жуық аруаналар естеліктермен бөлісіп, медальмен марапатталды. 1986 жылғы желтоқсан оқиғасына қатысқан сол кездегі студент аруларға мұздағы жауқазын медалі табысталды. Мұндай шараны Аналар республикалық қоғамдық журналы бірінші рет ұйымдастырып отыр. Журналдың бас редакторының айтуынша, қоғамның қозғаушы күші әйел аналардың тәуелсіздік таңын жақындатуға қосқан үлесімен алар орын ерекше. Президентіміз жарлық шығарған болатын. Енді осыған орай біз ауылдарда сонау 86 жылы мұзда алау жаққан жауқазындарды марапаттайық деп, сонау ауылда отырған бірақ қара еңбектің
адамдары, бүгінде ел тәуелсіздігінің бесігін тербеткен аналар десек те болады. Бұрын-соңды ешқандай марапат көрмеген, бұрын-соңды ешерде марапат алып көрмеген аналарды мұздағы жауқазын деген медальмен марапаттап, жаңағы еске алып, оларды жастарменен кездестіріп, олардың естеліктерін айтқызып, сондай шара өткізіп жатырмыз. Жалпы бұл шараны біз енді алдағы уақытта республикалық деңгейге де шығару ойымызда бар.